Сәлеметсіздер ме, білімгерлер? Бүгін бізде экономикалық теория негіздері пәні. Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы өндірістік шығындар деп аталады. Бағалау критерии. Сабаққа қатысу 10 балл, өз пікірін білдіру 20 балл, үй тапсырмасын уақыт өткізілу 20 балл, сабақтағы белсенділігі 20 балл, ғылыми көзқарасын білдіру 10 балл, материалды толық меңгеру 20 балл. Сабағымыздың мақсаты товар өндірісінде өндіріс факторларын сатып алуға шығатын шығындарды талдау қажеттілігін көрсету, шығындардың нарықта құн формасынан алынған ресурстар шығыны, яғни өнім өндіріп өткізілетін өндірістік ресурстарды пайдаланудың ақшалай көрінісі туралы екендігін түсіндіру. Сабағымыздың жоспары өндірістік шығындар туралы ұғым, шығындардың түрлері, қысқа және ұзақ мерзімді өндірістік шығындардан тұрады. Сабағымызды бастамас бұрын өткен тақырыпты қайталап өтеміз. Өткен тақырып бойынша өндірістік процесс және өндірістік функция дегеніміз не? Өндірістік функцияның қасиеттері қандай болады? Қысқа мерзімдегі өндіріс көрсеткіштері қандай? Изокванта, изокоста ұғымдары насипаттама беру. Лекциямызды ары қарай жалғастыратын болсақ, шығын. Шығын дегеніміз не деген сұрақ туындайды. Шығын бұл кәсіпорын өзінің өндіретін және коммерциялық қызметін іске асыру үшін өндіріс факторларының ақшалай түріндегі шығындары болып табылады. Өндірушінің қанша өнім шығаратына байланысты шығындар да өзгеріп отырады. Сондықтан екі сұрақ туындайды. Бірінші сұрақ. Шығарылатын өнімнің бірлігі қанша шығынды талап етеді? Екінші, өндірілетін өнімнің бір бірлікке өсуі қанша шығынды талап етеді? Шығарылатын өнімнің бірлігі талап ететін шығындарды есептеу үшін өндірілген өнімге шыққан шығынды оның санына бөлу керек. Яғни, жалпы шығын мен шығарылатын өнім мөлшерінің қатынасы өндірістің орташа жалпы шығыны деп аталады. Шығындар туралы айта кететін болсақ, шығындарды ең алдымен өндіріс шығындары туралы теориялық көзқарастар классикалық саяси экономияның негізгі өкілдері берген. Соның бірі Адам Смит, Дэвид Рикардоның зерттеулерінде кездеседі. Смит абсолютті шығындар тұжырымдамасын, Рикардо салыстырмалы шығындар тұжырымдамасын енгізген. Олар өндіріс шығындарын өнімнің жеке бірлігін жасауға кеткен қоғамдық қажетті еңбектің орташа шамасымен байланыстырады. Марксизм теориясы өндіріс шығындарын кеңінен зерттеді. Бұл теорияның басты өкілі Карл Маркс. Ол өзінің «Капитал» атты еңбегінде өндіріс шығындарын жан-жақты талдаған. Ол товардың жасалуын және оған жұмсалған шығындардың өндіріс құрал жабдықтарымен және жұмыс күшіменен байланыстырды. Товардың құнын құрайтын еңбек шығындарын нақты шығындар деп атап өткен. Институционализм бағытының өкілдері шығындар теориясын әрі қарай дамытты. Олар өндіріс шығындарын басқа жеке шығындардың, қоғамдық шығындардың, абсолюттік шығындардың, қаржылық шығындардың, сонымен қатар қысқа мерзімді, ұзақ мерзімді шығындардың бар екендігін бөліп атап көрсеткен. Неоклассикалық теория өндіріс факторларына жұмсалатын шығындарды өнім көлеміне тәуелді өзгермелі шығындар және өнім көлеміне тәуелді емес тұрақты шығындар деп ажыратып бөліп көрсеткен. Сондай-ақ өзгермелі шығындардың тұрақты шығындардың түрлерін атап айқындап берген. Соңғы уақытта неоинституционализм бағытының басты өкілі Коулс енгізген трансакциондық шығындар теориясы да қалыптасқан. Трансакциондық шығындарды көбінесе айналым шығындарменен байланыстырады. Қысқа мерзімді өндіріс процесінде өндіріс шығындары үш түрге бөлінеді. Тұрақты шығындар, өзгермелі шығындар және жалпы шығындар. Тұрақты шығындар. FS әрпімен белгілейміз, өнім көлеміне әсер етпейтін тәуелсіз шығындар. Бұл шығындар өнім өндірудің алдында және өнім өндірісі тоқтағанда орын алады. Тұрақты шығындардың құрамында ғимараттар,
құрылыстар, құрал жабдықтарға кететін шығындар, әкімшілдік басқарушылық шығындар, арендалық төлемдер, тағы да басқалар осы аталған тұрақты шығындардың құрамына жатады. Өзгермелі шығындар өнім көлемінің өзгеруіне байланысты өзгере отыратын тәуелді шығындар болып табылады. Фирма өнім өндірмегенде немесе оны тоқтатқанда мұндай шығындар орын алмайды. Өзгермелі немесе айнымалы деп те атаймыз шығындарға оның құрамына шикізат, отын, материал, жалдамалы жұмысшылардың еңбек ақысы, тағы да басқаға кететін шығындар өзгермелі шығындарға жатады. В С әрпімен белгілейміз өзгермелі шығынды. Келесі жалпы шығын Т С әрпімен белгілейміз, яғни өндірістің тұрақты және өзгермелі шығындарының қосындысынан тұрады. Фирма үшін бұл шығындар өнімнің белгілі бір көлемін өндірудің минималды ақшалай шығындары болып табылады. Атап өткенімізде фирманың өнімді өндіруге және оны сатуға жұмсайтын барлық шығындарының жиынтығын мына суреттен көре аламыз. Тұрақты шығындар өнім шығару көлеміне тәуелсіз, айнымалы шығындар немесе өзгермелі шығындар өнім мөлшеріне байланысты өзгереді. Яғни бұлар қысқа мерзімде технологияны пайдалану нәтижесінде өзгеруі мүмкін болатын шығындар. Олардың формуласын мына суреттен көре аламыз. Орташа жалпы шығындар, орташа тұрақты шығындар, орташа айнымалы шығындар болып бөлінеді. Бұл жерде біз орташаны А әрпімен белгілейміз. Сонда орташа жалпы шығын, орташа тұрақты, орташа айнымалы шығындардың формуласы пайда болады. Орташа тұрақты шығындар, тұрақты шығындардың өнім көлемінің қатынасына тең. Орташа өзгермелі шығын, айнымалы шығындардың өнім көлемінің қатынасына тең. Ал жалпы шығындардың өнім көлемінің қатынасына тең екендігін көріп отырмыз. Орташа шығындардың графигі мына суреттен көрсетіліп тұр. Қысқа мерзімдегі шығындар орташа тұрақты айнымалы жалпы болып бөлінді, сонымен қатар шекті шығындар қалыптасады. Яғни шекті шығындар бұл өнімнің келесі бірлігін өндірумен байланысты өндіріске тартылған қосымша шығындар. Бұл шығындар жалпы және өзгермелі шығындардың өзгерісін туындатады және осы шығындар өзгерісінің өнім көлемінің өзгерісіне қатынасы ретінде анықталады. Шекті шығындарды өнім өндіру көлеміне тікелей қатысы болғандықтан олар тұрақты шығындарға әсер етпейді. Сол себепті қосымша тұрақты шығындар әрқашанда нөлге тең болады, осыны естен шығармауымыз керек. Аталған шығындардан басқа енді біз шығындарды тікелей шығындар және жанама шығындар деп бөлеміз. Тікелей шығындар бұл шикізат пен материалға жұмсалатын шығын, тауарды сатып алуға жұмсалатын шығын және еңбек ақыға жұмсалатын шығындар. Жанама шығындар бұл коммуналдық қызметтер, аренда ақысы, жарнама, сақтандыру, кеңсе товарлары, кеңсеге арналған заттарға, жиһаздарға, амортизация, салық, тағы да басқа да төленетін шығындарды атаймыз. Өндіріс шығындарын айқын, айқын емес деп айтамыз. Немесе екінші сөзбен бухгалтерлық және экономикалық шығындар десек те болады. Яғни бұл жердегі айқын бұл сырттан алынған ресурстар үшін төленетін ақшалай төлемдер болып табылады. Оған жаңа жоғарыда атап кеткеніміздей жалдамалы жұмысшыларға төленетін еңбекақы, шикізат, материал, көлік, қаржы деген сияқты шығындар жатады. Ал екінші айқын емес. Яғни бұл шығындар төленбейді және бухгалтерлік есеп беруде көрсетілмейді. Бұл шығындарды екінші сөзбен экономикалық шығындар деп те атаймыз. Төмендегі кестеде шекті шығындарды есептеу керек. Яғни өндірілген
товарлардың саны белгілі, жалпы шығындар белгілі, орташа шығындар белгілі. Аталған ережеге анықтамаға сәйкес шекті шығындарды есептейміз. Бухгалтерлық және экономикалық шығындарды есептеу. Яғни, бұл жерде де жаңа атап өттік. Барлық шығындардың атаулары берілген, бухгалтерлік шығын қаншаға тең болады, экономикалық шығын қаншаға тең болады, осыны анықтауымыз қажет. Сонымен қатар фирманың қысқа мерзімдегі шығындарын есептеу көрсетілген. Барлық шығындар белгілі, тұрақты, айнымалы және өндіріс көлемі жылына қанша екендігі бізге берілді. Енді осы жерде біз жалпы шығынды және орташа шығындар жалпы шығынды және орташа тұрақты шығынды, орташа айнымалы шығынды есептеуіміз қажет. Егер тапсырма есеп берілген өнім көлемі шығындар берілген, осыған байланысты жалпы шығындарды, орташа тұрақты, орташа айнымалы, орташа жалпы шығынды және шекті шығынды есептеуіміз керек. Осымен біздің лекциямыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.